кей кезде мен ойлаймын, осы біз қазақ қызықпыз енді. Бала дүниеге келеді, бір жасқа толған кезде тіл шығады, е, кішкентай. Сол кезде барлығымыз қызық көріп, сол баланы сөйлетеміз. Тіл тәтті ғой енді. Мама деп айтшы деп мамасы бастайды. Мама, мама деп атыр, мама деп атыр деп. Папа жүгіріп кетеді. Папа деші, папа деші деп. Папа десе, папа де деп. Непатема көршілер келіп тұрады. Мұрат деші деп жаңағыдай. Енді барлығымыз қызық көріп сөйлетеміз сол баланы. Қашан сөйлейді осы бала деп жүреміз. Сосын 4-5 жасқа толып, үйдің ішінде тілі шығып сайрап жүз айтамыз. Е, жапшаусын тумасын кетпей. Немен шағаласып отсың? Кетші жаққа, баран жаққа. Одан кейін оланы сөйлеткізбей қоямыз. Енді тай-тай басып жүрген кезде солай, мына бала қашан жүріп кетеді, мына бала қашан жүреді деп армандаймыз. Үйдің ішінде жаңағыдай 4-5 жасқа келіп шауып жүрсе, отыр жай, аяқ астына оратылмай. Шыбырлаған бірдей екенсің деп. Неге айтып жатырмын? Өйткені қазір сахнаға шығатын жігітті тура осы. Театрымыздың кенжесі, сөйлесең сөйледің дейміз, жүрсең жүрдің дейміз. Арман Жаналиев. Армани. Бәрі менен 5 жас, 10 жас үлкен. Бәрін айтқанын істеймін. Ешкімнің көлін қалдырмаймын осы театрда жүріп. Осы қазір қанатын аяқ кейін сүрт шықпай атырмыз ақынаға. Анаған пүрчөз жасап берем, анаған кейім үтіктеп берем. Бір сөзін айтқанда театрда барып кел, шауып кел мен. Театрдың ең жасы мен, еще ең красавшығы мен ағайын. Бүгін енді қазақтың есімдері жайлы сөйлескім келіп отыр. Әркімнің есімі бар. Неше түрлі керемет есімдер, неге олай қойды деген сұраққа әркім әртүрлі жауап береді. Өзінің бір қызықты оқиғасын, мағынасын, мәнін айтады. Алыстан емес, өзімнен бастаймын. Атым Арман. Неге деген сұраққа жауап берейін? Менің папам кеше үйленген. 30 жасында үйленген, папамның мамасы, менің әжем мені көруге армандаған. Сөйтіп көре алмай өмірден өтіп кеткеннен кейін әжесінің арманы деп есімімді Арман қойған. Інімнің аты Нұрсұлтан, 91 жыл туылды, ел басын құрметіне қойды. Нұрсұлтан Назарбаевта ел басқарсын, президент болсын деп Нұрсұлтан қойды. Одан кейінгі інімнің аты Мейрамбек. Мейрамбек Беспаев сияқты әнші болсын, халықтың сүйіктісі болсын деп Мейрамбек қойды. Қазір базарда футболка сатып жүр. Базардың сүйіктісі болып жүр. Мамамның аты Ұл болсын. Біліп отырсыздар, ырымдап қойған, мамамның алдында екі қыз болған, мамамнан кейін Ұл болсын деп Ұл болсын қойды. Бірақ мамамнан кейін тағы да қыз туылды. Ол қыздың атын Ұл болсыншы деп қойды. Одан кейін тағы да қыз туылды, ол қыздың атын Ұл болсыншы деп қойды. Папамның аты Нұрғали. Папам туылатын кезде атам мен әжем базардан барып пылесос алған. Сол пылесостың құрметіне Нұрғали қойды. Бұл менің жанұям. Мен қазақтың қыздарының есімдеріне таң қаламын ғой. Кеше бір қызбен танысып тұрсам, есімін айтпайды. 2 сағаттан кейін әрең сұрам, сөйтсем есімін айтуға ұялып тұр екен. Айттым мен, екісін қарындас танысайықшы, атыңыз кім десем, бүйтеді ана қыз. Мен танысақ танысайық, есімім Торғай дейді. Түріне қараппын, Торғай? Онда менің атым Бүркіт дедім. Сөйтсем сіз неге ойнап тұрсыз? Мен туған ағамның аты Бүркіт дейді. Сенің ағаңның аты Бүркіт па десем, иә дейді. Туған сіңлінің аты Бұлбұл ма десем, қаяқтан біліп қойдыңыз деп қойды маған. Қалай білмейсің, мама бабаң өгей құстың атын қойып тастаған ғой дедім. Сендер птица фабрикада тұрмайсың ба дедім ана қызға. Сөйтсем ренжіп тұр, ренжіме қазір, рогатикамен атамын дедім ана қызға. Сіз неге менің есіммен ойнайсыз дейді. Ренжіп тұр, мен бұрын ренжімейді екенмін ғой. Мектепте 30 бала болса класста, бәрі менің есіммен ойнайтын ғой. Мен келетсем болды, Арман, барабан, китайский таракан деп ойнайтын мен кәдімгі. Мен сол кезде мамаға барып папаға айтпайды екенмін ғой, неге арман қойдыңыз, мені мазақтап жатыр деп. Ал қазір өзінің есімін ұялып, өз есімін бұрып айтатын қыздар бар екен. Мысалы қыздың аты Бәтима болса, Бәтима. Ол жігітпен танысқанда Бәтима деп айтпайды, атыңызды бүйтеді, Бәтима дейді. Кім кім дейсің? Бәтима дейді. Бір ботинка деп айтқан сияқты ана қызшы. Ол Бәтима сұрайып тұрған Бәтима екен ана қыздың. Қатира болса, Қатира деп айтпайды, атыңызды білсең, Қатира дейді. Қатира дейді, бір квартира деп айтып жатқан сияқты ана қыз. Сосын қыздар өзінің есімін қысқа қылып айтқан жақсы көреді. Мысалы Қатира болса Катя дейді, Эльвира болса Эля дейді, Батима болса Батя дейді. Мен бір қызды танимын, аты Айка. Күнде Айка дейміз, бір күн сұрадым, е, тоқташ Айка, сен Айка, Айка деймін, шын атың Айгерім ба десем, жоқ, Гауһар дейді. Не үшін Айгерім деп жүрсің, Айка деп жүрсің, не үшін Гауһар деп жүрсің десе, просто маған Айка деген есім ұнайды деп қояды. А кейбір есімдер болды, аты затына сай. Мен Таубұзар деген бір жігітті танимын, денесі үлкен кәдімгідей шкаф. Қорқасың анан, аты затына сай, ұрған кезде бәрін бұзады. Танысқан кезде қорқасың, атыңыздың Таубұзар кешіріңізші ағай деп қорқып кетесің. Мен мына денемен шығып, менің атым Таубұзар десем, сенбейсіздер ғой, кетей сен ары кетсе бұтақ сындырасың деп айта сұрама маған. Сосын кейбір есімдер болады, бір болмайтын оқиғаларға байланыстырып қояды. Бір Света деген қызын танимын, аты Света. Қазақ қыз, не үшін атың Света, орыстың атың оған, неге Света десем, мен туылатын кезде үйде Свет болмаған, сосын атым Света дейді.
Сосын мен айттым, сен туылатын кезде үйіңде отопление болмаса, атың батарейка болатын бет деп анаған кәдімгі. Кейбір есімдер болады, ырымдап қоятын есім. Мен естідім, бір жеңгеміздің төрт баласы өмірге келіпті. Ойлаңыздаршы, төртеуі сразу. Төртеуіне есім қойыпты. Аман есен Тұрар Мекен деп қойыпты. Ойлаңыздар, аман есен Тұрар Мекен. Мен ойлаймын, төртеуі емес, сегіз бала болса қалай болатын еді? Аман есен Тұрар Мекен, Шекер Мекен, Бал Мекен. Күйеу айтып жүр ма, екі бала туғашаш, Қоша ханым қайда екен деп мәдрес лайықтап ана жер. Сосын қазақтарда бір жақсы салтымыз бар, келін түскен үйде қайын жұртын есім атауға болмайды. Қайын атасын, атасын, өзінен кейін кішкентай қайын інілерін. Менің 4-5 жеңгем бар, мені біреу де арман демейді, неше түрлі атым бар, үлкен жеңгелерім сер бала дейді, көш үйде отырмағаннан кейін сер жігіт дейді, жаңадан түскен жеңгелерім ойнайды мен, Армани басында бармамай дейді маған. Кейбір жеңгем бар, Армани, ты такой ненормальный деп еркелетеді мені. Мен оған ренжімеймін. Бір қыз келін болып түсіпті. Ауылға келін болып түскен бірден айтыпты. Есіңде болсын айналайын келінжан, ата ененің атын айтушы болма десе, келін айтты, білем депті. Есіңе сақтап ал, атаңның аты Қасқырбай, ененің аты Жібек депті. Ана қыз ертесіне шай ішіп отырса, бір туысқан сынап отырды, ал келін айтшы, атаңның аты кім, ененің аты кім десе, ана қыз ойланып отырып, атамның аты Волк, ененің аты Шолк деп айтады дейді. Волк, Шолк деп орысшасынан құтылып кеткен ғой. Тағы да аға жеңгем өмірге бірінші қыздар келсе, үлкендер ақылдасып, қыздың атын енесін құрметі қойыпты жеңгеміздің. Әжесіндей болсын деп қымбат қойыпты. Екі жылдан кейін баласы келсе, атасындай болсын деп Құдай берген қойыпты. Енді жеңгем қиналып жүрді, атын айта алмайды ғой енді. Қалай айтады енді? Баласының аты атасының аты, қызының аты әжесінің аты. Ырымда баласына ата, қызына әже деп жүр екен, біркейін. 3 жасар кішкентай қызға әже жүр мультик көреміз, әже жүр мультик көреміз деп жүр екен. Бір күні подружкасы онда отыр дейді, Гуля не істеп жатсың десе, сол үйде отқан атамды бесікке тербетіп деген ғой. Сенің атаң әлі бесікке жата ма десе, ол ештеңе емес, ол әлі емет деп айтады дейді. Сенің атаң әлі емесе, сен білесің бе, бұндай жаста бәрі емейді ғой деп айтады дейді. Сен ана жылдар өткен мектепке барған ұл қыздар, сен атын айтпайды екен, салт дәстүр сақтап қойған кісі екен, директорға барып бірден саламатсыз ба деп директор айтты, қандай сұрақпен келіп отырсыз десе, менің әжем сіздерді 4-ші класс оқитын еді деген ғой. Директор таң қалып, сіздің әжеңіз бізде оқи ма десе, иә, не болды десе, кеше класс жетекші ремонтқа ақша жинап жатыр, жағдайымыз болмай жатыр, класс жетекші түсіндіресіз ба десе, директор класс жетекшіні шақырып ұрысып жатыр дейді, сендер не істерің дұрыс па? Бір пенсия қарап жүрген кемпірден ақша сұрап жүрген істе бана жерде. Тағы қандай сұрағыңыз бар десе, жақында менің атам 1-ші класқа барады, орын бар ма деген директор талып қалған ғой сол жерде сразу. Не может быть деп ана жерде. Ең қызығы той жасағанда қызық болған ғой, пригласительный билетке жазып жатыр дейді, құрметті Дастан Алия, сіздерді атамыздың сүндет тойына шақырамыз деп жазып жүрген ғой ана жерде. Пригласительный алғандар ойланып отыр, не жер атасы сүндетке отырып жатыр деп. 70 еді ғой кісі деп. Тойға келген қонақтар шатасып, атамыз құттықтап жүр, құтты болсын ата сүндетке отырғаныңыз деп. Кезінде отыруға уақыт болмаған шығар деп айтады дейді атамызға. Осындай бір есімдер болады, ата ананың өзі айтуға ұялып жүреді. Кейбір есімдер болады, баланың өзі айтуға ұялады. Ата-ананың бір парызы баласына жақсы есім қою. Өйткені бір даналық сөз бар, кеменің атын қалай атайсың, кеме солай жүреді дейді. Есім қоятын кезде ойланып, мағынасы бар, мәні бар, қазағымызға тән кереметтей есім қояйық. Сіздермен болған есімі де, өзі де әдемі әртістеріңіз Арман Жаналиев Армани. Жақсы есім қоя біліңіздер, бәрі болады, нормальный ағайын.